2010 жылы Ресей мемлекеттік думасы балалар тауарларын тексеру ережелеріне түзетулер енгізген болатын. Жаңа стандарттарға сәйкес ойындар тек қауіпсіздік сараптамасынан ғана емес, психологиялық мақұлдаудан өту керек. Бұл шара кішкентайларды зиянды әрі жас психиканы зақымдайтын әсерден қорғау үшін қолға алынған. Балаларыңызбен ойын алдына отырмас бұрын бір партиясын өзіңіз ойнап алған жөн. Оның балаңыздың жас ерекшелігіне сай, ой өрісіне шақ келетін тек солай түсінуге болады. Армысыздар, эфирде абайлаңыз импорт бағдарламасы. Балаңыздың ойлау қабілетіне оң әсер етуі тиіс ойындардың қандай қаупі болуы мүмкін және бос уақытты қалайша пайдалы әрі көңілді өткізуге болады. Алдағы 10 минутта осы жайлы. Балалардың ойындары қауіпсіз болсын десеңіз, ең алдымен сол ойындарды сатып алатын үлкендердің таңдауына көңіл бөліңіз. Әтпесе ойыншықтар кішкентайлардың қолына қалай түседі? Бүлдіршіндерге оларды сатып алып беретін немесе сыйлайтын біз, ата-аналар мен жақындары. Ересек адамдар тауарды сатып алғанда сырт келбетіне ғана қарап қоймай, оның мағынасы мен берер тәрбиесіне көңіл бөлу тиіс. Осы орайда балаңызды қуантатын ойынның сіздің көңіліңізден шығатынын қалай анықтауға болады? Осы ойын клеенкада үстінде міне әртүрлі түстері бар домалақтар көрсетілген. Он ойынды ойнағанда бүкіл аяқ қол денемен ойнайтын ойын екен. Бірақ та мен айтайын дегенім, өте сапасы төмен ойын. Неге десен, ана клеенкада аяқ түгелі тайғанап құлап зиян алуға мүмкін. Сондықтан да мен ойлаймын, осындай ойын керек емес. Ол біріншіден, екіншіден бағасы да төмен емес. Міне алдық, қазір ойнамаймыз да, онымен ойнаттырмаймыз. Неге десен, қорқамыз. Ешқандай керегі жоқ, қазір керексіз жатыр. Роза апайдың немересіне сатып алған ойынның шарты бойынша оны 4 адам ойнай алады. Алайда іш жүзінде мына төсеніш 2 адамның салмағын әзер көтереді. Өндіруші материалды аяған шамасы. Негізі матадан тігілуі тиіс төсеніш полиэтиленнен әзірленіпті. Оның үстіне тұрған ойыншылардың аяғы сырғып құлап қала береді. Салдарынан ойыннан алған әсер жағымсыз болып қалады. Үстел ойындарын елімізде өндірумен айналысатын кәсіпкер Вячеслав Исаковтың да импортты тауарлардың сапасына көңілі толмайды. Сондықтан өзінің шығаратын ойындарының сапасын басылып шыққаннан кейін бірнеше рет тексеріп сұрыптайды. Айна бұл өндіріс орны ойындардың 100 данасын шығарады. Детали игры состоят из картона. Ойынның бөлшектері картоннан, қағаз бен пластик материалдарынан тұрады. Жиынтыққа ойында көрсетілген компаниялардың карточкалары, қосымша ақша банкноттары, ойын шарттары жазылған ақпарат, фишкалар, текше мен ойын алаңы кіреді. Бір күні белгілі журналдан үстел ойындарына деген сұраныстың артып, оның нарығының жыл сайын кеңейіп келе жатқандығы туралы жазылған мақаланы оқып шықтым. Көп ойланбастан бұл істі қолға алуға бел будым. Кейін айналамдағыларды қандай ойындар қызықтыруы мүмкін деген сауалдар мазалай бастады. Саралай келе бір байламға келіп, осындай ойын жасап шығардық. Өндірушілердің айтуынша, жаңа ойын қаланың тарихын зерттеп тануға негізделген. Ол сондай-ақ адамдардың ой өрісін дамытып, көңіл күйін көтереді. Барлық үстел ойындары сияқты бұның да шарттары мен ережелері бар. Ал мақсаттардың ең негізгісі ел тұрғындарын виртуалды әлемнен алшақтап, бетпе-бет әңгімелестіріп, жақындастыруға бағытталған. Ең алдымен ойынның құрылымын әзірлеп алдық. Оған арнайы 120 дана карточка ойлап таптық. Мысалы, Айнабұлақ ауданы бойынша серуендеп, жинақтаған қаражатыңыздың 50%-ын көшедегі адамдарға беріңіз. Есік көлінен қазына іздеңіз. Болмаса айыппұл төлеңіз деген тапсырмалар болады. Бұл адамның өзін-өзі дамытуы мен сергуіне септігін тигізетін бірден-бір құрал. Бұл өмірде болатын қиын жағдайлардан шығудың оңай жолдарын тез табуға көмектеседі. Алматы қаласы туралы бұл ойын компанияның жалғыз жобасы емес. Жақында дүкен сөрелерінде ел ордасы Астана туралы ойындарда пайда болады дейді өндірушілер. Жаңа үлгіні шетелден келетін қонақтардың саны барынша көп болатын кезең халықаралық экспо көрмесінің қарсаңында таныстыру жоспарланған. Ойынды бірнеше рет ойнап алғаннан кейін оның сапасы мен психологиялық құрамының пайдалы екендігіне көз жеткізуге болады. Өткені ол балалармен қатар ересектерге де арналған. Мен өз сіңіліме әрдайым осындай ойын түрлерін алып беріп отырамын. Себебі бұлар өте қызықты.
логикалық ойлауды да дамытады. Және де кешкісін отбасымен бас қосып ойнағанға да өте қызықты. Және де көптеген компьютерлік ойындар не болмаса тағы да басқа сотовый телефоннан көрі осындай ойды дамытуға арналған ойындарды ойнау өте дұрыс деп ойлаймын. Біздің Қазақстанда да осындай ойын түрлері өте көп жасалып жатыр қазіргі таңда. Мен ойымша бұл баланың бос уақытын тиімді өткізуге ең пайдалы дүние. Сарапшылардың айтуынша, балаға ойын таңдағанда оның мағынасы мен дизайнерлік безендірілуіне аса көңіл бөлген жөн. Ойындар міндетті түрде кішкентайлардың ойлау қабілетін немесе танымын дамытуға бағытталуы тиіс. Маркетинг. Ойындардың маркетингі қашанда белгілі бір жас өкілдеріне бағытталады. Мысалы, ең кішкентай бүлдіршіндерге түрлі түсті көздің жауын алатын қозғалмалы роликтері бар ойындар арналады. Ал сәл есейген балаларға шарттар мен ережелер қосылады. Сондай ақ қатысушылардың топ-топқа бөлініп, сайыс күйінде өтетін ойындар болады. Мұның бәрі адамның ойлау қабілетіне оң әсер етеді. Ойынның дизайнына да назар аударған жөн. Олардың мақсатына көңіл бөлу керек. Сондай ақ ойындардың ішінде адамдардың ойлау қабілетін арттырып қана қоймай, оны психологиялық түрде емдей алатындары бар. Бұл туралы дәрігерлердің өзі айтты. Бүгінде дүкен сөрелерінде саудаланатын ойындардың көмегімен психолог мамандар өз емделушілермен жұмыс істеп, жақсы нәтижелерге қол жеткізіп келеді. Біз емделушілеріміздің өзін өзі кешіруіне бағытталған ойындарды ойнаймыз. Мысалы, қандай да бір жағдайдың неліктен нақ соның басына түскенін түсіндіруге тырысамыз. Ол жағдайға басқа жағынан қараймыз. Кез келген жайтты бірге талқылаймыз. Нәтижесінде адамдар жеке пікірлерін білдіріп, өздерін жақтай бастайды. Сондай ақ келушілердің ешкімге айтпай жүрген ішкі уайым қайғыларын сыртқа шығаруға көмектесетін ойындар болады. Сондықтан адамдар терапияның орнына ойындарды көп таңдайды. Ал психологиялық тұрғыдан қарасақ, екі емдеу амалының да нәтижесі бір. Бүгінде ойындарға деген сұраныстың жоғарылығы сонша тіпті оларды ойнауға арналған мекемелер де ашылып жатыр. Мұндағы мәзірдің ішінде тағамдар мен сусындардың емес, түрлі ойын атаулары жазылған. Алғаш кейін кезім осыдан 2 жыл алдын бір досым үгіттеп шақырды осында. Сосын біз ойын ойнадық, 5 секундта жауап бер деген. Сөйтіп сол ойында барысында ашуланып, қате-қате жауап беріп, мен жеңіл қалған түрім бар. Сол жылдан бастап ойнап келе жатқан. Бізде негізінен карточкалы ойындардың үлесі басым. Домино түріндегі үлгілер де бар. Бұл бұрыннан белгілі үстел ойыны болса да, қазіргі заман жастары кейде естеріне алып ойнап отырады. Келушілеріміз негізінен дженга ойынын көп сұрайды. Оның шарты бойынша үстелге жиналған биік мұнараның астыңғы жағынан ағаш текшені ақырын суырып алып үстіне қою керек. Ең бастысы ойыншылар мұнараны бұзып алмау керек. Бұл жастар арасында сұранысы жоғары ойындардың бірі. Оның негізгі мақсаты ойыншыларды достастырып, көңілді уақыт өткізуіне көмектесу. Сондай ақ логикалық ой өрісті дамытуға бағытталған ойындар да бар. Оны енді көптеген кітаптарды оқыған, тарихты жақсы білетін адамдар ойнау керек. Сатушылардың айтуынша, дүкен сөрелерінде үстел ойындарының қатары жыл сайын тек артып келеді. Өйткені олардың пайдасының зор екендігін түсініп, сатып алатындардың да қатары аз емес. Кейде тіпті тауарларды жалғалып ойнайтындар да бар. Үстел ойындары адамдарды ұжымдастыратын, тіл табыстыратын, ата-аналар мен балаларды жақындастыратын бірден бір құрал деп есептеймін. Бұл ойындардың арқасында отбасы мүшелерінің басы қосылғанда көңілді уақыт өткізуге болады. Сондай ақ жастар үшін өте пайдалы. Зиянды әдеттерден, жаман қылықтардан аулақ жүруге септігін тигізеді. Олардың бос уақыты тиімді әрі пайдалы өтуі керек. Жастардың ұялы телефондарына телміріп отырғанша, үстел басына жиналып тіл табысқаны әлде қайда жақсы емес пе? Сапасыз ойындардың қатарын азайту үшін кедендегі бақылауды күшейту аздық етеді. Ең алдымен ел тұрғындардың өздері контрафактілі тауарлардан бас тарту керек. Осы орайда мамандар балалардың үстел ойындарын арнайы чиптармен таңбалауға кеңес береді. Алайда бұл үрдіс тауардың бағасын қымбаттатады. Сондықтан балалар ойындарын таңдағанда мұқият болып, сапасын жақсылап тексеріп алған жөн.